Рухани қазына сайысы бұл жолы киелі Түркістан облысында ұйымдастырылды. Сайысқа 70-тен астам музей қатысты, соның 8-і мемориалдық мұражай. Дәл осы аталымда жергілікті Мәлік Батырдың музейі үздік деп танылған. Рухани қазына 2022 фестивалі республика деңгейде өте биік дәрежеде өтті. Биыл ең үздік атаулы мемориалдық музей номинациясы бірінші рет болды. Сол номинацияға біздің Ақмола облысы Мәлік Әбдуллин музейі осы жеңіске жетті. Біз бірінші осындай жүлделі номинация 1 миллион теңгеге қолымыз жетіп, ол біз музейіміздің 27 жыл атқарған жемісті еңбегіміздің нәтижесі. Бұл жеңіс бүкіл ұжымның жеңісі деп ойлаймын. Сонымен қатар музей қызметкерлері пойыздан түсе сала орталықтағы Мәлік Батырдың ескерткішіне гүл шоқтарын қойып рухына тағзым етті. Айталық, бүгінде Батыр музейінде оның өмірі мен ғибратты ғұмырынан сыр шертетін 7000-нан астам құнды жәдігер сақталған. Абзал Балтабаев, Жүрсін Өмірзақ, Алмас Садуақасов, Көкші ақпарат.